Аягөз ауданы бойынша карантиндік шектеулер күшейтілді. Өткені соңғы күндері коронавирусқа шалдыққандардың саны күрт арта түсті. Қазір ауданда 58 адам жұқпалы дертпен ауырып жатса, 124-ті оқшауланған. Індетке шалдыққан балалар да бар. Екі мектеп жабылды. Мамандар мұны 9 жолдың торабында тұрған ауданға келіп кетушілердің көптігімен байланыстырады. Енді қоғамдық тамақтану орындары, дүкендер мен өзге де қызмет көрсету нысандарының жұмыс уақыты қысқартылады. Қоғамдық тамақтану орындарынан бөлек тағы да мына базарлар, ашық базарлар демалыс күн істемейді. Ғимарат ішіндегі базарлар жексенбі және сенбі күн істемейді. Сонда шектеу қойып отырмыз. Ауырып больницада, емханада жатқандардың саны мына сәуір айының екінші аптасынан бастап күрт өзгере бастады. Күннен күнге өсіп келе жатыр.